Сәлем сошыл медиа Машкевичтерге не үшін қажет? Рас айтамын телеграм арнасы YouTube-қа қарап отырған қазақтарға қатысты бір түрлі ақпарат жариялады. Онда не жайлы айтылды? Жақында блогер Тимур Балымбетов Сәлем сошыл медианың филиал сериалы NBC-дің The Office сериалының эпизодтарын айнаға тезіз қайталайтынын әшкеріліп, ұрлықы тірлік жайлы NBC-ге қарата видео мәлімдеме жариялады. Сәлем сошылдың бас директоры Александр Аксютиц Балымбетовке берген жауабында плагиатты мойындамай, ат тонын ала қашқанымен бірнеше күннен кейін филиал сериалы Сәлем сошыл медианың бүкіл платформасынан жойылды. Ал Аксютиц аяқ астынан Сәлем сошылдың плагиатқа қарсы екенін айтып, фильмді түсірген продакшн студияға айыппұл салатынын мәлімдеді. Жеке продакшнге тапсырыс беріп сериал түсіртсе де, ұрлықы тірлігі ашылып, кешіріңіз, байқамай қалдым. Ұятқа қалған Сәлем сошылдың жақсы сценарист жалдап, мұндай сериалдың біреуін емес жүзін топырлатып түсіріп тастау ақшасы жетеді. Ашық деректерге қарағанда компанияның жылдық табысы 2,5 миллиард теңге. Салықтарға қарағанда компания табысы жылдан жылға артып келеді. Ал енді көлгөсір ақша қайдан ағылып келіп жатыр? Сәлем сошылға Машкевич бастаған олигархтарға тиесілі ERG иелік ететін бірқатар ақпарат құралы бұған дейін жазған. Расында да Сәлем сошыл медианың құрылтайшысы Машкевичке қарасты компаниялар. Сәлем сошылдың бас директоры Аксютиц пен оның әйелі және шешесі Шодиев, Машкевич пен Ибрагимовтердің компаниясында үлестес тұлғалар. Аксютиц кезінде президент пулына кірген, хабар арнасының директоры, кейін Нұр Отан партиясының баспасөз қызметін атқарған журналист. Сәлем сошылға келген Аксютиц қазақ тілді аудиторияға арналған контент жасауға кірісіп кетті. Бірақ бұл жастардың рухын, саяси сауатын көтеретін сапалы контент емес. Бұрынды жуа салайық та, менде бір жарты бар естейін. Жапша өзің зайбал алқашына әкелана қалтаңға қашан. Бұл саясаттың есі де шықпайтын балағат, әдепсіз сөздерге толы арзан контент. Сонда биліктің әмияндар аталып кеткен олигархтар Сәлем сошылға не үшін қаржы құяды? Сәлем сошылдың негізгі миссиясы не? Сәлем сошыл жастар арасында аса танымал, қалың оқырманы бар блогер, вайнерлерге ұсынатын ақшадан әлгілердің бас айналып, жіпсіз байланатыны басқа жерлерде жазылған. Сәлем сошыл осындай блогер, резиденттер мен вайнерлерді пайдаланып, жеңіл-желпі тәрбиелік мәні жоқ, арзан күлкі шақыратын контентті ұсынып, жастардың назарын саясаттан басқа жаққа бұрады делінеді. Мысалы, балағат, бейәдеп, боқтық сөздерді көп қолданатын жастарға арналған «Қарапайым қайрат» сериалына 1 миллионнан астам адам жазылып, Сәлем сошыл қазақ тілді жастарды надан ету, деградациялау міндетін жақсы атқарып жатқандай. Қазақстанның жер қойнауы арқасында байыған миллиардерлер Машкевич, Шодиев пен Ибрагимовке Сәлем сошылдың түкке қажеті жоқ. Олар еліміздің ақпараттық алаңы, идеологиясын араласатын ойыншылар да емес. Бұл жерде еуразиялық үштік қазақ жерін теспей соруға мүмкіндік берген биліктің идеологиялық тапсырмасын орындаушыған екені түсінікті. Машкевич компаниясының 40% Қазақстан үкіметіне тиесілі. Міне, Сәлем сошыл медиа сол ақшаның есебінен мән мағынасымен жастарға берері жоқ контент өндіріп, одан қалса басқа жақтан контент ұрлайтын продакшндарды жалдап, масқара болып жүр. Бір қызығы, Машкевич те, Аксютиц те қазақша білмейді. Сөйте тұра, неге қазақ тілінде өнім шығаруға құштар болып жүр? Сіздер не ойлайсыздар?